ұлы даланың әлем мәдениетіне қосқан үлесі. Ал шетел жұртшылығы Евразия тарихының бұған дейін белгісіз болып келген парақтармен танысу мүмкіндігіне ие болды. Нью-Йоркте белгілі қазақ жазушысы Қоғабай Сәрсекеевтің кітаптарының тұсаукесері өтті. Толығырақ Нью-Йорктегі тілшіміздің репортажы. Бұл шара екі ел мәдениетін бір-біріне жақындату, америкалық оқырмандарды қазақ елінің әдебиеті және мәдениетімен таныстыру жолындағы маңызды оқиға болды. Былтыр осы Нью-Йоркта Әбдімен Нұрпейісовтің кітаптары аударылып шықты. Сонда келіп біраз кездесулер өтті. Сол біздің Қазақстан үшін үлкен оқиға болды. Қуандық бәріміз. Ұлт боп, ел боп қуан. Міне бұның жеңісі осындай. Әдебиет жалпы бір елмен бір елді жақындастыратын рухани үлкен бір энциклопедиялық ұғым. Ұлы дала мәдениетін бойына терең сіңірген қыпшақтардың әлеуметтік этникалық тарихы. Ақшта осындай мазмұнда өткен шығармашылық кездесу келген жұртшылықтың ерекше қызығушылығын тудырды. Қоғабай Сәрсекеевтің Дешті Қыпшақ атты роман шежіресі оның қазақия кітабының жалғасы. Оқырманға елдің өткенімен бүгіні туралы әңгімелейді. Әрбір адам секілді әр кітаптың да өз тағдыры болады деп санайды қаламгер. Менің әріптестерім біздің Қазақстандағы жазушылардың шығармалық өздерінің ой елегінен өткен көптеген кітаптар әлемді әдебиетіне келіп қосылды. Мысалы, Әуезовтің Абай жолы, Мүсіреповтің, Олжас Сүлейменовтің, Әбдікемел Нұрпейісовтің, Әбіш Кекілбаевтің, Мұхтар Мағауиннің, сол сияқты толып жатқан менің Дулат Исабековтің жас біздің жігіттердің әдебиеті қазір әлемдік әдебиеттің қатарын ықтиясып тұр. Жазушы және журналист Қоғабай Сәрсекеев тарихи тақырыптағы туынды тек шындыққа, нақты деректерге ғана негізделуі тиіс деп санайды. Өйткені автордың қиялынан туындаған кейіпкерлер арқылы оқырманды қызықтыру үшін шындықты бұрмалау өте қауіпті дейді ол. Оқырманына үлкен құрметпен қарайтын жазушы өз шығармаларында осы қағиданы берік ұстанады. Айнұр Қуатқызы, Майра Хабиева, Майк Джойл, Нью-Йорк, ақш.